Алда көсе әнін үйренетін боламыз. Оның ең бірінші оң қолда ойналатын қағыстары ол төмен және жоғары деген қағыстар. Төмен деген қағысымыз П мен белгіленеді, ал жоғары деген қағысымыз В мен белгіленеді екен. Енді келесі бізде пернелер сол қолмен, астыңғы шекте төртінші пернені табамыз. Мына бірінші пернеден бастап санаймыз. 1, 2, 3, 4, бірінші саусақпен. Және үстіңгі шекте бас бармақпен бесінші пернені ұстадық екеуін бірге. Және төмен жоғары қағыс тартамыз. Одан кейін келесі 5-те 5 бір рет тартамыз бұл жерде төмен қағыс. Және келесі 7, астында 7, ал үстінде тек 5-те тұра береді. Осы жерде жоғары қағыс тартамыз. Жоғары. Осы 4 қағысты қосамыз. 4, 4, 5, 7. Және де 7-ден тағы бір төмен қағыс қағамыз, және астын жібереміз. Астының барлығы 0 болады, және үстіңгі шекте ғана 5, жоғары, төмен. Бұл бірінші қатар болатын, осыны қайталаймыз. 4, 4, 5, 7, 7, 5, 5. Түсінікті деп ойлаймын. Енді екінші қатарында тура осыны қайтадан қайталаймыз. Тура осылай. 4, 4, 5, 7, 7, 5, 5. Сонда екі рет қайталаймыз. Бірінші, екінші қатар бізде бірдей. Келесі үшінші қатар қайтадан 4-те 5-ті ұстаймыз. Осы жерде төмен жоғары. 4, 4, келесі 5-те 5. Төмен жоғары. Иә, түсінікті болды, иә? 4 қағыс. Енді келесі үстінде ауысамыз 7-ге. 5, 6, 7. Және асты да 7. Сонда бізде 7-те 7. Осы жерде тағы да 2 қағыс. Төмен, жоғары. Және келесі соңғы қағысымыз, ол біздің үсті 7-те тұра береді, астында 9, төртінші саусақпен. Төмен. Осыны қосамыз. 4, 4, 5, 5, 7, 7, 9. Иә. Одан кейін барып, бұл үшінші қатарымыз болатын. Енді төртінші қатар, келесі қатар, 7-де 5-ке шығамыз. Үстінде 5 қайтадан, астында 7. 7, 4, 5-те 5, 5, 7-те 5. Қайтадан бағанағыдай 7 и үстіңгі шек 5, 5. Енді 3 пен 4-ші қатарды қосамыз. Иә, 3 пен 4-ші. 4, 4, 5, 5, 7, 7, 9, 7, 4, 5, 7, 7, 5, 5. Иә. Енді осыны қайтадан қайталаймыз. 3-ші, 4-ші қатарлар қайтадан қайталанады. Сол кезде бізде 5, 6-шы қатар болады. 6 қатар болады. Міне. 4, 5, 5, 7, 7, 9, 7, 4, 5, 7, 7, 5, 5, 4, 4, 5, 5, 7, 7, 9, 7, 4, 5, 7, 7, 5, 5. Екі рет қайталадық. Енді келесі бізде 4-те 5-ке келеміз қайтадан. Осы жерде қағыс қағамыз. Санаймыз. 1, 2, 3, 4, 5. 5 қағыс қағамыз. Төмен, жоғары, төмен, жоғары, төмен. Тағы да. Төмен, жоғары, төмен, жоғары, төмен. Одан кейін 7-де 5. Одан кейін 5-те 5. Бір реттен. Сонда бізде 7 қағыс болады. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Осыны, дәл осыны 4 рет қайталаймыз. Ол былай болады. 4, 4, 4, 4, 4, 7, 5, 4, 4, 7, 5, 4, 4, 4, 4, 7, 5. И соңғысы 4, 4, 7, 5. Енді ең соңғы бізде ең соңғы қатары ол 0-де 0, ашық екеуде 0 төмен және астыңғы шекте 2, жоғары 2, қайтадан 0, қайтадан 2 жоғары, және соңғы қағысымыз ол 0-де 0 төмен. Сонда 0, 2, 0, 2, 0, 2, 0 деп бітіреміз бұл әнімізді. Сонымен барлығын қосқанда мынандай әуен шығады. Қайталаймыз. 4 рет. Және 0, 2, 0, 2, 0, 2, Тыңдағандарыңызға рахмет.